Тақырыпты жалғастырай, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілістің депутаттарымен кезекті кездесу облыстық ауыл шаруашылығы басқармасында өтті. Мәжіліс депутаты Роман Ким аграрлық сектор өкілдерімен саланың өзекті мәселелерін талқылады. Былтыр агроөнеркәсіпті кешенді дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасы аясында ауыл шаруашылығын қолдауға 13 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Бұл 2017 жылмен салыстырғанда 30% артық. Бөлінген қаражат өсімдіктер алқабын әртараптандыру бойынша жұмысты жалғастыруға мүмкіндік берді. Мал шаруашылығында өсім бар, ет экспорты жылдық жоспардан 21% асыра орындалған. Ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу бойынша 4 ірі жоба іске асқан. Аумақтық инспекция өкілдері фитосанитарлық жағдай және өсімдіктерді қорғау шаралары туралы баяндады. На 2019 год 2019 жылға республикалық бюджет есебінен фитосанитариялық қауіпсіздік үшін 177610 гектар қауіпті аумақты өңдеу жоспарланған. Ал облыстық бюджет есебінен шегіртке 72509 гектар жерге өңделеді. Былтыр 92 заң бұзушылық тіркеліп 4112550 теңгені құрайтын 75 әкімшілік айыппұл салынды. Шығын толық өтелді. Ауыл шаруашылығы елбасы жолдауында баса мән берілген сала. Алдағы 4 жылда отандық шаруалардың алдында экспорт көлемін 2,5 есеге арттыру межесі тұр. Сегодня вот смесь прозвучала реплика. Мал шаруашылығы өнімін өңдеу, ірі қара мал санын 15 миллионға дейін жеткізуіміз керек. Соңғы жылдары ірі қара саны бар болғаны 900 басқа көбейген. 15 миллионға жеткізу үшін көп күш жұмсауымыз керек деген сөз. Бас қосуда субсидиялаудың тетіктері де пысықталды. Салаға қолдау көрсету үшін үкімет жыл сайын қосымша 100 миллиард теңге бөлмек. Аймақтағы аграрлық саланың барлық өзекті мәселелер талқыланған соң депутат шаруалардың сұрақтарына жауап берді. Кейін мәжілісмен достық үйінде Қазақстан халқы ассамблеясы өкілдерімен жүздесті. Депутат алдағы жоспарлар туралы айтып, жолдауда жүктелген міндеттердің орындалу барысын білді. Гүлден Аюпова, Рустем Ишанов, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.